Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Менің есімім Зарина. Бүгінгі мастер-классында қазіргі уақытта тренд болып жатқан ажурный өте әдемі косынканы тоқитын боламыз. Мұндай косынкаларды өзіңізге ұнайтын кез келген жіппен тоқуға болады. Мысалы, мен мына косынканы Vita Coco жібінен тоқығанмын. Құрамында 100% мерсеризованный хлопок. Дәл осындай косынканың менде микропаеткамен тоқылған түрі бар. Қараңыздаршы, өте әдемі жылтырап тұрады. Кез келген образға үйлестіріп, өз стиліңізге сай етіп тоқып алсаңыздар болады. Мына көкшіл косынканы микропаетканың өзін екі қабаттап тоқығанмын. Кішкентай майда микропаеткаларымыз хлопоктың үстінде келеді. Соның өзін екі қабаттап тоқыдым. Мына ақ түсін жіңішке бір қабат мерсеризованный хлопокпен микропаетканы араластырып тоқыдым. Сонда екі қабаттап тоқылған. Мына қара косынканы да екі қабаттап тоқығанмын. Бір қабаты жіңішке мерсеризованный хлопок, бір қабаты микропаетка. Бүгінгі косынкамызды осы схема бойынша тоқимыз. Видеоны тоқтатып қойып, өздеріңізге телефондарыңызға суретке түсіріп сақтап алсаңыздар болады. Бізге керекті құралдар: жіп, менде Ярнард бегония жібі, 50 граммда 169 метр, 100% мерсеризованный хлопок. Крючок бізде 2,5 мм. Жіптің ұшын жасыру үшін ине, қайшы. Тоқыманы бастамас бұрын каналыма тіркеліп, алдағы шығатын видео сабақтарымды жіберіп алмас үшін қоңырау белгісін басып кетіңіздер. Бірінші қатарымызды бастаймыз. 6 воздушный петля теріп аламыз. Бірінші петлямыз саналмайды. Осыдан бастап 1, 2, 3, 4, 5, 6. Екі накет жасаймыз. Столбиктарымыздың барлығы екі накетті столбик. Екі накет жасадық. Ең бірінші петлямызға тоқитын боламыз. Жұмыс жібін тартып шығарып, бірінші екеуден, одан кейін екеуден, крючогымызда екі жіп қалды, қалған екеуінен жұмыс жібімізді тартып шығарамыз. Арасында 4 воздушный петля. Схемадан көрсетейін. Біз қазір мына бірінші қатарды тоқып жатырмыз. Міне воздушный петлямыз, біздің столбигіміз. Оның арасында 4 воздушный петля. Енді біз мына столбикті тоқимыз. Төрт воздушный петля, екі накет. Дәл сол бірінші петлямыздың ішіне келесі столбигімізді тоқимыз. Екі воздушный петля, екі накет. Дәл сол бірінші петлямызға келесі столбигімізді тоқимыз. 4 воздушный петля, екі накет, келесі столбик. Екі воздушный петля, екі накет. Бұл бізде соңғы столбик, дәл сол бірінші петляға тоқылады. Міне. Осындай болып шығу керек. Кейін мына жіпті кейін обвязка жасаған кезде жасырып тастаймыз. Бізде мына жерде 1, 2, 3, 4, 5 арка болу керек.
Схемада көрсетілгендей міне бірінші қатарын тоқыдық. Енді біз екінші қатарын тоқимыз. Алты воздушный петля. Қатардың басында үнемі бізде 6 воздушный петля жасалады. 6. Тоқыманы бұрамыз. 2 накид. 4 воздушный петлядан тұратын арканың ішіне 7 столбик тоқимыз. 2 накидті 7 столбик. 3, 4, 5, 6, 7. 2 воздушный петля. Мына жердегі 2 воздушный петлядан тұратын арканың үстіне 2 накид жасап, 1 столбик тоқимыз. 2 воздушный петля, накид, 2 накид жасаймыз. Келесі 4 воздушный петлядан тұратын арканың ішіне 7 столбик тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 воздушный петля, 2 накид. Соңғы қатарымызды біз ең бірінші терген 6 воздушный петляның 4-ші воздушный петлясына тоқитын боламыз. Екінші қатарымызды тоқыдық. Енді 3-ші қатарды тоқимыз. Енді осы 3 бұрыш бізде үлкейеді. Мынандай прибавкалар жасаймыз. 6 воздушный петля, 4, 5, 6. Тоқыманы бұрамыз. Ең бірінші тұрған аркаға 2 накид жасап, столбик тоқимыз. Прибавка жасаймыз бұл жерде. Бірінші столбигіміз тоқыдық. 4 воздушный петля, 2 накид. Дәл сол аркаға екінші столбигіміз тоқимыз. Міне, бізде прибавка жасалды. 4 воздушный петлядан тұратын арканың ішіне үнемі осындай 7 столбик тоқимыз. 2 воздушный петля. Мына жерде 1-2 столбикті өткізіп, 3-ші, 4-ші, 5-ші столбиктерге біз 3 столбик тоқу керекпіз. 2 накид жасадық. 1, 2, 3-ші столбикке тоқимыз. 2 накид, 4-ші столбикке тоқимыз. 2 накид, 5-ші столбикке тоқимыз. Екі шетінде 2 столбиктен қалады, ортадағы үшеуіне 3 столбик тоқимыз. Міне схемада көрсетілгендей, мына 3 столбикті тоқыдық.
Енді 2 воздушный петля жасап, ортадағы прибавканы жасаймыз. 2 воздушный петля, 2 накид, ортада тұрғанына 1 столбиктің үстіне прибавка жасаймыз. 1 столбик тоқыдық. Арасында 4 воздушный петля, накид, дәл осы столбиктің үстіне келесі столбигіміз тоқимыз. 2 воздушный петля, дәл сол столбикке, дәл сол столбиктің үстіне келесі столбигімізді тоқыдық. 4 воздушный петля, 2 накид, дәл сол жерге келесі столбикті тоқимыз. Міне. Ортадағы прибавка үнемі осылай жасалады. 2 воздушный петля, 2 накид, келесі 7 столбиктің ортадағы 3 столбиктің үстіне тоқимыз. 1, 2, 3, 4 столбиктің үстіне, 5 столбиктің үстіне тоқимыз. 2 воздушный петля, келесіні соңғы арканың ішіне прибавка жасаймыз. 1 столбик тоқыдық, арасында 4 воздушный петля, 2 накид, дәл сол жерге, сол арканың ішіне келесі столбигімізді тоқыдық. Енді соңғы столбигіміз 2 воздушный петля, 2 накид. Мына жерде 1, 2, 3, 4 воздушный петляның үстіне соңғы столбигімізді тоқимыз. Қатардың басы 6 воздушный петлядан тұрады, ал қатардың соңы үнемі 4 воздушный петляның үстіне тоқылады. Келесі қатар, 4 қатарымыз 3, 4, 5, 6 воздушный петля, тоқыманы бұрамыз. 4 воздушный петлядан тұратын арканың ішіне 7 столбик тоқимыз. 2 накид жасап, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 воздушный петля. На 3 столбиктің ортадағы столбиктің үстіне 1 столбик тоқимыз. Схемада міне былай көрсетіліп тұр. 7 столбик тоқыдық, арасында 2 воздушный петля. Міне 3 столбиктің үстінде, ортадағы столбиктің үстіне 1 столбик, 2 накидті столбик тоқыдық. Бізде әр жұп қатарда осындай веер жасалады, 7 столбиктен тұратын. Ал тақ қатарда бізде прибавкалар жасалады. Осындай аркалар жасалады. 2 воздушный петля, 2 накид. На 4 воздушный петлядан тұратын арканың ішіне 7 столбик тоқимыз.
2 3 4 5 6 7 2 воздушный петля, 2 накид, ортадағы арканың ішіне 1 столбик тоқимыз. 2 воздушный петля, келесі аркаға 7 столбик тоқимыз. 1 2 3 4 5 6 7 2 воздушный петля, ортадағы столбиктің үстіне тоқимыз. 2 воздушный петля, 2 накид, келесі соңғы аркамыз, арканың ішіне 7 столбик тоқимыз. Алты, 7 2 воздушный петля, 2 накид, 1 2 3 4 воздушный петляның үстіне столбигімізді тоқимыз. Міне кішкентай үшбұрыш прибавка жасаған кезде осылай үлкейе береді. Келесі қатар 4 5 6 воздушный петля, тоқыманы бұрамыз. 2 накид, бірінші арканың ішіне прибавка жасаймыз. Бірінші столбик, арасында 4 воздушный петля, 2 накид, екінші столбик, бірінші арканы тоқыдық. 2 воздушный петля, 2 накид, 1 2, үшінші столбиктің үстінен бастап 2 накидті 3 столбик тоқу керекпіз. 2 3 2 воздушный петля, 2 накид, бір өзі тұрған столбиктің үстіне прибавка жасаймыз. 1 арасында 4 воздушный петля, екінші столбигіміз, 2 воздушный петля, 2 накид, 1 2, үшінші столбиктің үстінен бастап 2 накидті 3 столбик тоқимыз. Екі воздушный петля, 2 накид, на ортадағы столбикке
прибавка жасаймыз. Бірінші столбик арасында 4 воздушный петля, 2 накид, екінші столбик тоқыдық. Енді 2 воздушный петля, 2 накид, дәл сол столбиктің үстіне үшінші столбигімізді тоқимыз. 4 воздушный петля, 2 накид, дәл сол жерге дәл осындай прибавка тек ортасында жасалады. Екі воздушный петля, 2 накид, бір екіншісін өткізіп, үшіншісінен бастап 2 накидті 3 столбик тоқимыз. Келесі столбиктің үстіне тоқимыз. Екі воздушный петля, бір өзі тұрған столбиктің үстіне прибавка жасаймыз. 4 воздушный петля, 2 накид, екі воздушный петля, 2 накид, 1, 2, үшіншісіне тоқимыз, үшінші столбиктің үстіне, 4-ші столбиктің үстіне тоқимыз, 5-ші столбиктің үстіне тоқимыз, 2 воздушный петля, на арканың ішіне прибавка жасаймыз. 2 накид, 4 воздушный петля, 2 накид, соңғы воздушный петля, соңғы столбигімізді 1, 2, 3, 4-ші воздушный петляның үстіне тоқимыз. Тоқылу жолы түсінікті деп ойлаймын. Енді өз беттеріңізше, өздеріңізге керек өлшемде тоқып алыңыздар, иә. Соңғы қатар сәл басқашалау тоқылады. Соның тоқылу жолын көрсетемін. Осындай прибавкалар жасалған қатарда кездесеміз. Міне мен өзіме керекті өлшемде тоқып алдым. Мен бұл косынканы қызыма тоқып жатырмын. Осы өлшем маған жеткілікті. Бұл жерде мен 15 қатар тоқыдым. Сіздер өздеріңізге керек, қалаған өлшемде, қандай үлкендікте болғанын қалайсыздар, сол өлшемде тоқып алсаңыздар болады. Әр қатардың басында біз 6 воздушный петля жасайтын едік. Енді соңғы қатарда тек 1 воздушный петля жасаймыз. Тоқыманы бұрамыз. 2 накид жасап, 4 воздушный петлядан тұратын арканың ішіне 2 накидті 9 столбик тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Енді ешқандай воздушный петля жасамай, на 3 столбиктің ортасындағы столбиктің үстіне столбик без накида тоқимыз. Бірінші
аркаға 9 столбик и соңғы арканың ішіне 9 столбик, қалған аркаларға 4 воздушный петлядан тұратын аркаларға 11 2 накидті столбик тоқитын боламыз. 2 накид келесі арканың ішіне 11 столбик тоқимыз. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Ортадағы тұрған столбиктің, 3 столбиктің ортасындағы столбиктің үстіне столбик без накида тоқимыз. 2 накид жасап, келесі аркаға 11 столбик тоқимыз. 2 накидті 11 столбик. 4 5 6 7 8 9 10 11. Ортадағы 3 столбиктің ортасындағы столбиктің үстіне столбик без накида тоқимыз. Міне осылай келесі аркалардың үстіне ортадағы прибавкаға дейін өз беттерінше тоқыңыздар, иә? Мына жерге келген кезде кездесеміз. Міне мен ортасына жетіп қалдым. Ортадағы тұрған столбиктің үстіне столбик без накида тоқыдым. Ары қарай міне ортада тұрған бірінші арканың ішіне біз енді 7 2 накидті столбик тоқимыз. 4 воздушный петлядан тұратын арканың ішіне 2 накидті 7 столбик тоқимыз. 2 3 4 5 6 7. 2 накид жасап, мына столбиктің үстіне бір столбик тоқимыз. Енді мына арканың ішіне, 2 воздушный петлядан тұратын арканың ішіне 5 2 накидті столбик тоқимыз. 1 2 3 4 5. 2 накид жасаймыз. Мына келесі мына столбиктің үстіне бір столбик тоқимыз. Енді 2 накид, енді мына 4 воздушный петлядан тұратын екінші арка бар ғой ортадағы. Соның ішіне 7 столбик тоқимыз. 1
2 3 4 5 6 7. Міне ортасы осылай болып шығады. Ары қарай келесі столбиктерге, келесі аркаларға 11 столбиктен тоқимыз. 3 столбиктің ортасындағы петляның үстіне столбик без накида тоқимыз. 2 накид жасап, келесі аркаға 11 2 накидті столбик тоқимыз. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Столбик без накида ортадағы столбиктің үстіне тоқимыз. Ары қарай қалған аркалардың ішіне өз беттерінше тоқыңыздар. Соңғы аркада кездесеміз. Міне мен тоқып шықтым. Соңғы аркаға жеттім. Столбик без накида ортадағы столбиктің үстіне тоқимын. Соңғы аркамызға 2 накид жасап, 9 столбик тоқимыз. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Алдыңғы қатардағы 6 воздушный петляның 1 2 3 4-ші воздушный петляның үстіне столбик без накида тоқимыз. Болды. Косынкамыздың соңғы қатарын тоқып болдық. Енді дәл осы жерден жалғастырып бауын тоқитын боламыз. Косынкамыздың бауын тоқимыз. Мен өзіме керекті өлшемде воздушный петля теріп аламын. Мен 80 воздушный петля теремін. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 78 79 80 воздушный петля теріп алдым. 1 воздушный петля подъемға кетеді. Сонда 81 воздушный петля болды. Енді біз ары қарай міне мынау өріліп тұр ғой мына жер. Соны бит бұрған кезде артында мынандай перемычкалар бар міне. Тоқыған кезде осы артындағы перемычкаларына тоқитын боламыз. Бұлай тоқымаймыз.
бөрілгені осы күйі қалады. Оны бет алға қарай бұрған кезде міне артында міне осылардың ішіне тоқитын боламыз. Накид жасап, крючокта петля тұр ғой міне. Одан кейінгі бірінші петляны өткіземіз. Екінші петляның тура артында тұрған перемычканың ішіне жұмыс жібін тартып шығарып, міне крючогымызды 3 петля, жұмыс жібін тартып, сол 3 петлядан өткіземіз. Бұл бізде полустолбик с накидом деп аталады. Накид жасаймыз. Накид жасап, перемычкадан өткізіп, жұмыс жібін тартып шығарамыз. Крючогымызды 3 петля, жұмыс жібін іліп, сол 3 петлядан бірден өткізіп шығарамыз. Накид. Осылай тоқимын. Сәл ұзақтау, зато әдемі болып шығады. Перемычкадан өткізетін кезде сәл қиындау, саусақтарыңызбен көмектесіп, крючогымызды өткізіп алсаңыздар болады. Ары қарай түсінікті деп ойлаймын. Өз беттеріңізше тоқыңыздар, я? Мына жерге келген кезде кездесеміз. Соңғы полустолбик тоқимын, накид жасап. Мына жерге перемычкаға өткізіп. Енді косынкамыздың төбесін осылай обвязка жасап, келесі бауын тоқитын боламыз. Ары қарай бізде мына воздушный петлядан тұратын столбиктер бар ғой. Соның ішіне накид жасап, дәл осы бауын тоқығандай полустолбик с накидом тоқимыз. Әр столбиктің ішіне 5 полустолбиктен тоқып шығамыз. 5 полустолбик с накидом тоқимыз. Екіншісі 3, 4, 5. Енді келесін тоқимыз. Накид жасап, екі, 3, 4, 5. Накид жасап, келесі полустолбик с накидом тоқимыз. 2, 3, 4, 5. Келесі 1, 2, 3, 4, 5. Ары қарай ортаға дейін, мына жерден жібіміздің басы тұр ғой, сол жерге дейін өз беттеріңізше тоқыңыздар. Әр тұрған
столбиктар, воздушный петлядан тұратын столбиктардың ішіне тоқып шығамыз. Мына жерге келген кезде кездесеміз. Міне ортасына жеттім. Ортада тұрған мынау тартылып ашылып кеткен. Бұны санамаймыз. Мына столбикке 5 полустолбик с накидом тоқимыз. 2, 3, 4, 5. Мынаның ішіне тоқымаймыз. Келесі мынау тұр ғой. Мына столбик. Сразу соған тоқимыз. Мына жер жабылып кетеді. Бірақ мына жіптің ұшын осының бойына қойып, сразу тоқып кетеміз. Жіптің ұшы жасырынып қалады. Накид жасап, жіптің ұшын осылай ұстап тұрамыз. Накид жасап, бір, 2, 3, 4, 5. Мына жіптің ұшын кішкене тартып қоямыз. Кейін былай дұрыстап жібере саламыз. Ары қарай жіпті ұшын осылай қойып, келесі столбиктің үстіне тоқимыз. Накид жасап, 1, 2, 3, 4, 5. Ары қарай мына жаққа тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5. Кішкене жіптің ұшы қалып кетсе, осы жерден қиып алып тастай салсақ болады. Осылай арасына жасырынып қалды. Ары қарай соңына дейін өздеріңіз тоқып шығыңыздар, соңында кездесеміз. Соңғы столбикке жеттім. Бір, 2, 3, 4, 5. Міне қатарымызды біттік. Енді ары қарай екінші бауын тоқитын боламыз. Тура мына жақтағыдай 80 воздушный петля тереміз. Бір воздушный петля бізде подъем болып саналады. Сонда 81 воздушный петля теріп, екінші крючоктан екінші петляға тоқитын боламыз. Қазір 81 воздушный петля теріп аламыз. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 77, 78, 79, 80, 81. Крючоктан бірінші, екінші тұрған петля артындағы перемычкаға накид жасап, полустолбик с накидом тоқып шығамыз. Тура бірінші бауын тоқығандай дәл солай тоқып шығамыз.
ары қарай өздеріңіз тоқып алыңыздар, иә? Соңғы петляға жеткен кезде кездесеміз. Соңғы столбикке жеттім. Соңғы столбигіміз тоқимыз мына жерге. Накид жасап. Міне. Енді бірінші тұрған столбиктің үстіне жай осылай соединительный петля тоқи саламыз. Енді осы жерден кесіп жібімізді тартып шығарамыз. Жібімізді инеге өткізіп мына жерден осылай кіргізіп, қалай сіздерге ұнайды, солай жасырып қойсаңыздар болады. Мен қазір жай өзім қалай жасырамын, соны көрсетемін. Жерден іліп алып, бір байлап, ары қарай міне, мына артқы жағында оң беті, артқы беті. Столбиктеріміздің мынандай арасына осылай өткізіп, столбиктің арасынан осылай өткізіп, алысқа бармай қояйын. Міне, енді керісінше, мына жерден бір шыққан жерден емес, мына жерден біреуін өткізіп, кері өткізіп жіберемін. Міне, қатты тартпаймыз. Енді мына жерден керісінше, шыққан жерден емес, мына жақтан кері қарай өткізіп жіберемін. Осылай сәл тартып, тура осының тұсынан кесіп тастай саламын. Болды, шығып кетпейді енді. Енді косынкамызды отпаривательмен парлап жібереміз. Сол кезде мынау біздің столбиктеріміз түзуленіп, әрқайсысы өз орнына түседі. Менде осындай отпариватель, Xiaomi маркасы. Осындай отпаривательмен парлап аламын. Сіздерде бұндай отпаривательдер болмаса, үтікпен, үтікті бірақ тигізбей, бетіне матаға төсеп, немесе бетіне тигізбей пармен парлап шығасыздар, иә? Міне косынкамыз дайын болды. Бүгінгі сабағым ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Келесі мастер-класстарда кездескенше сау болыңыздар.